Сәлем, достар! Сіздермен бірге Онай каналы. Бүгін біз сіздерге ең улы 10 өсімдікті ұсынамыз. Яғни, үйіңізге қандай өсімдікті ұстамаған жөн. Осы туралы білгіңіз келсе, видеомызға лайк басып, каналымызға тіркеліп, ары қарай жалғастырайық, достар. Кейбір бөлме өсімдіктерін үйде ұстауға болмайтын бірінші себеп, олардың жапырақтарындағы, сабақтарындағы, гүлдеріндегі удың мөлшері. Олар физикалық тұрғыдан бәрін татып көруді ұнататын балалар мен жануарлар үшін қауіпті. Ал ересектер үшін трансплантациялау немесе кесу кезінде улы сүтті шырын аллергия немесе күйік тудыруы әбден мүмкін. Сонымен, достар, бірінші улы өсімдігіміз диффенбахия. Жапырақтары бар сүйкімді жабық гүл. Бұл үй үшін ең қауіпті өсімдіктердің бірі. Оның сабақтарында каустикалық шырын бар. Егер олар жұтылса, ас қорытуға кері әсер етеді және тыныс алуды қиындатады. Ал терінің бетінде ол ауыр күйік тудыруы мүмкін. Диффенбахияны балабақшаларда өсіруге тыйым салуға дәл осы оның агрессивтілік себеп болды. Құрамында улы шырын бар кез келген өсімдіктерді кесу, трансплантациялау кезінде қиындықтар туғызбау үшін қолғаппен жұмыс жасаған абзал. Келесі өсімдігіміз спердж. Еуфорбия өсімдіктерінің гүлдер тұқымдасы кактустарға жатады. Егер кактустар тікенектермен мүмкіндігінше қауіпті болса, онда бұл отбасының өкілі сабағында қауіпті сүтті шырыны бар. Шырышты қабықпен байланыста болған кезде күйік, бас айналу, жүрек айнуы пайда болады. Келесі өсімдік аглаонема. Бір көріністен біз өсімдік диффенбахия сияқты ароидтар тұқымдасына жатады деп айтуға болады. Екі түрде Американың тропиктік отаны болғандықтан, олардың уыттылығын түсінуге болады. Эволюция барысында өсімдіктерді жеуге болмас үшін, олар қарапайым қорғаныс механизмін жасаған. Сіз бұл бөлме өсімдігін үйде ұстай аласыз. Бірақ, оны үй жануарлары мен кішкентай балаларын қолы жетпейтін жерге орналастыру керек. Сабақтан, жидектерден шыққан у шырышты қабаттарды тоттандырады және аллергия тудырады. Амариллис. Бөлме лала гүлінің қауіптілігі шамдармен және ақ шырынмен ұсынылған. Олардың құрамында ликалин алкалоиды бар. Кішкентай дозаларда зат тіпті пайдалы. Оның қақырық түсіретін антисептикалық ісікке қарсы әсері бар. Бірақ дозаны бұзу қатты жүрек айнуына және қысуға алып келеді. Цикламен. Бұл бөлме өсімдігін үйде ұстауға болмайтындығына қарамастан, ол өзінің әдемілігіне байланысты жиі терезе төсеніштерін тұрғынына айналады. Егер сізде мұндай үй өсімдігі болған болса, немесе шынымен алғыңыз келсе, сақ болыңыз. Сабақтар мен тамырлардан алынған жаңа шырын шырышты қабықты тітіркендіреді, ісіндіреді және тамақ ауруын пайда болуына себеп болады. Келесі өсімдік иви. Бұл сәндік жүзім өзінің күтіміне, белсенді өсуіне байланысты танымал. Бақташылардың қауіптілігі туралы даулар әл күнге дейін басылмайды. Өйткені барлық сорттары улы емес. Кейбір өсімдіктерде у тек гүлдерінде болады. Бұл өсімдікті балалар мен үй жануарларынан аулақ ұстаңыз. Алиандр. Ең әдемі ағаш. Бұл ең қауіпті өлтіргіш өсімдік. Оның бір жапырағы уланудан өлімге алып келу мүмкін және жүрек ырғағының тұрақсыздығына, көздегі шырынның солуына алып келеді. Кептірілген өсімдіктің уы да қауіпті. Бұл жабық гүлдерді үйде кішкентай баламен немесе қызықты жануармен бірге ұстауға болмайды. Келесі өсімдік Сансеверия. Бұл өсімдіктің ет жапырақтарында сапониндер бар.
Бұл заттар медицинада жараларды емдейтін құрал ретінде қолданылады. Бірақ көп мөлшерде және таза күйінде олар улануға алып келуі мүмкін. Бұл өсімдікті отырғызудан немесе оны үйде ұстаудан қорықпаңыз. Бұл қарапайым сәндік өсімдік. Ең бастысы, жапырақтарын жеуге мүлдем болмайды. Келесі өсімдік азалия. Бұл бөлме гүлі қаншалықты әдемі болса, соншалықты қауіпті. Ағаштың жапырақтары мен нәзік гүлдерінде андромеда токсин бар. Бір жапырақты жесеңіз, сіз қатты жану сезімін сезініп, содан кейін жүрек айнуы мен диарея басталуына себеп болады. Егер сіз уақытында дәрігермен кеңес алмасаңыз, улану жүрек қан тамырлары мен жүйке жүйесінің жұмысын бұзады. Ал жапырақтарын көп мөлшерде тұтыну комаға, тіпті өлімге әкелуі мүмкін. Және де соңғы улы өсімдігіміз фикус. Я, достар, фикус. Бәлкім сіз таңғалып отырған боларсыз. Бұл түрдің өкілдері мүмкін әр үйде бар шығар. Бәрінен де қауіпті бұл өсімдіктердің сорттары. Мысалы, эластика фикусы. Бұл гүлдерде сүтті шырын көп. Бұл сүтті шырын теріде тітіркенуді, ісінуді тудырады. Ал егер ішке кірсе, бас айналуы, жүрек айналуы, тыныс алу қиындайды. Үй жануарлары өсімдіктің дәмін сезбейтініне көз жеткізіңіз. Және оның нәрестелерден аулақ ұстаңыз. Бұл жерде айта кететін жайт, фикустар ауаны тамаша тазартады. Және жапырақтарына шанды тартады. Егер олар үнемі тазаланбаса, ондағы шан аллергия тудыруы мүмкін. Сол себепті оны ас үйде сақтамаған дұрыс. Осымен достар, ең ұлы 10 өсімдік атты видеомыз өз соңына жетті. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, оған лайк басып, каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Онай каналы.